Қазақстан теннисі әлемнің кез келген елмен иық тіре салатын деңгейге бағыт алып келеді. Бұл еліміздің теннис федерациясының жүйелі жұмысының арқасы. Федерация 6-шы рет ұйымдастырылып отырған халықаралық теннис күнін биыл да жақсы атап өтті. Әсіресе кортқа келген әрбір бала басты назарда. 10 жастағы әмірдің тенниспен айналысқанына көп болмаған, небәрі бір айдың ішінде ол бұл спорт түрінің қырсырын жақсы меңгеріп алыпты. Әмір алғаш рет теннис орталығына өзі қызығып барғанын айтады. Футболды тастап тенниспен шұғылданғанына да өкінбейді. Керісінше, теннис оны шыдамдылыққа, жауапкершілікке үйреткен екен. Қызықтым да атақ айттым, мен барайын іштем. Одан атам мен бұрында кішкентай кезінде ғана қызыққан теннисқа емес, басқан спортқа. Елімізде 2013 жылдан бастап халықаралық теннис федерациясының бастамасымен теннис күні аталып өтеді. Шара барысында белгілі цирк әртісі Мұрат Мұтырғанов жиналған балақайларға кішкентай доппен орындалатын жаттығуларды үйретіп қана қоймай, шағын шоу-концерт ұйымдастырды. Ал жаттықтырушы Айя Оспанова жасөспірім теннисшілерден үлкен үміт күтеді. Себебі жақында халықаралық жарыстан жүлдемен оралыпты. 12 жасқа дейінгі Азия чемпионатында былтыр біздің қазақстан балалары, ұлдар да, қыздар да үшінші орынға ие болды. Біз ол үшін үлкен жетістік. Қазір міне бірер күн бұрын 14 жасқа дейінгі біздің құрама команда бірінші орынға иеленді Шри-Ланка елінде. Яғни қазіргі таңда біздің спортшылар, жас спортшылар әлемде бір мықты спортшылардың бірлеріне жатады. Тенниске әсіресе мектеп жасындағы балалар қатты қызығады екен. Бүгінде Эйс теннис орталығында әртүрлі жастағы балалардың саны 500-ге жеткен. Қазіргі таңда 200-ден астам мемлекеттен 70 миллионнан астам адам спорттың дәл осы түрімен айналысады. Лаура Беғали, Данияр Жүсіпов, Информ, Бюро Алматы.